Йоу, ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен Вирсус. Бүгін біз мега копилка ашатын боламыз, достар. Видео басталмас бұрын арнаға тіркеліп, лайк басып кетейік, достар. И біз видеоны бастаймыз. Бүгін бізде мега копилка жинаған болатынбыз. Клубтың жігіттеріне рахмет. Арнада видео шықпай кеткеніне даже 3-4 күн болды енді. Кешірім сұраймын енді. Бізде уақыт болғанда, идея болған жоқ, не түсіретінімді білмедім. Ашатын қызықты заттар болған жоқ. Енді ондай болса, мега копилканы ашайық. Аха, мінекей, енді бірінші рет ашып тұрмын мега копилка, не шығатыны белгісіз. Жалпы, клубтың адамдарының айтуы бойынша, дым түспейді дегендей қылды. Енді көрейік сонда да. Иә, бізде 20 зат бар екен. Стардроптар бар екен, и біз оны ашатын боламыз. Иә, мінекей, біріншісін аштық. Ішінен ештеңе түскен жоқ. Енді сонда да аша берейік, до конца көреміз. Енді бірден төрт саусақтың басып, сразу ашып жібереміз енді. Бұл кішкене тезірек ашу жолы енді. Жекелеп ашып көрейік енді, примерно түсіп қалар бірдеңе деген оймен ашып жатырмын. Аха, мінекей, иә, эпик жақсы, эпик жақсы. Ну, пойдет енді, екі үш ақша керек жалпы бізге. Енді ақша керек, өйткені бойцтерді дамыту керек, бұның бәріне тиын керек. Иә, мінекей, көріп отырғаныңыздай, ештеңе түспей жатыр. Иә, Алиге жетіп қалыпты уже. Ал Али, Али бәрібір енді. Жалпы екі удармен өлтіреді енді, мықты боец иә, маған керек деп ойлаймын. Аха, бізде ашып жатыр, хотя бы бір скин түсіп кеткенде бір. Аха, эпик иконка екен, жақсы. Тиктің иконкасы енді, ну, көреміз. Тағы нелер бар? Сверхредкий, қызық емес. И болды, осы ақ па, не? 1000 теңге. И мінекей, клубтың адамдары айтқандай болды енді, дым түспейді дегендей. Ну, болады енді. Айтпақшы, достар, мен сосын мына жақта беріп жатқан тегін подаркалерді ашқан жоқпын. Иә, мінекей, мынаның бәрін ашатын боламыз бүгін. Иә, арнаға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаймыз. Аха, керемет, міне, легендарный ашамыз и мынандай зомби ящик ашатын боламыз. Енді басында осындай керек емес иконкаларды алып тастайық. Иә, мінекей, Мортистікі, жылап тұрған Мортистің иконкалары тегін берген жақсы. Иә, мінекей, 5, 10 бар екен тағы. Бүгіндікке 30 ба? Иә, 30 шақтысын ашып жатырық, енді көреміз. Аха, мінекей, сверхредкий. Хотя бы бұда шанс бар деп ойлаймын, чем жаңағы не, шошқадан қарағанда. Аха, мінекей, мифик сразу. Мінекей, достар, лайк басайық, достар, лайк басайық. И бізге не түсетінін көреміз. И мінекей, бізге 50 кредит берді. Ну, нормально, Алиді алатын боламыз, жаңа персонаж. Иә, ондай болса, мына гиперзарядты ала қояйын десем, че то 11-уровень керек деп тұр. Бұл қалай болғанын білмедім. Жалпы, бұлай бере беретін секілді еді или бермей ма, білмеймін, енді көреміз. Редкий, редкий, эпик дейді. А, жоқ, эпиктің өзі екен. Ну, аша салайық. Иә, ештеңе түспеді, қызықты нәрселер әзірге жоқ. Ну, болады енді. Сверхредкий, ну, көреміз енді. Бұл енді соңғысы шығар енді, қателеспесем. Иә, соңғысы екен. Ну, бізде әлі зомби ящикпен уже зат бар, не дейтін еді, легендарный стардроп бар. Онда болса, біз осы зомби ящикті ашайық, лайк басып отырамыз. И біз не шығады деп ойлайсыздар? И бізге тоғыз предмет түсті. Жалпы, Бикоштың аккаунтынан ашқанмын, бірақ ол жерде ештеңе түскен жоқ еді. И бұл жерде де бізге тек көк тиын берді. Ну, нормально, бізге керек енді, монета керек. Аха, бұл жерде 10 предмет түсті по идее. Опа, мінекей, достар, лайк басамыз, лайк басамыз. И бізде жанып тұр, и ашамыз. И ішінен Брокқа скин, зомброк дейді. Ну, нормально скин сияқты. И сразу жанып тұр, прикинь, достар, екеуі сразу. Лайк аямаймыз. И бұл жерде кім? Честер. Честер деген, темный Честер деген жаңа скин, керемет болады енді, өте жақсы деп ойлаймын. Те манағылардан дым түспей, бұл ящиктен уже екі скин сразу түскен болды. И бізде легендарный стардроп бар, достар, аямаймыз лайкты. Аха, мінекей, ашатын боламыз қазір. И мінекей, лайк басып отырайық и ашамыз. И бұл жерден скин булға, қандай скин бұл? Иә, северный ма? А, жоқ, викинг булдың скині екен. Ну, енді пойдет, пойдет, жақсы. Аха, мінекей, бізге гемге аш дейді. Бізде гем жоқ оны ашатын, ол гемдерді құртқым келіп тұрған жоқ. Аха, мінекей. И біздің клубта не болып жатыр? Бұл жерде че то очистка болып жатқан секілді. Мега копилкаға қатыспағандарды шығарып жатқан, иә, шығарып жатыр екен. Ну, енді өздері шығара берсін. Енді біз енді тек клубты ашып қойып, кішкене енді қызықты заттар түсіретін шығармыз алдағы уақытта. И бүгін пропасты аша салайық. Бұл жерде үшеу жинап ал, күн уже аяқталуға жақын қалды. Енді ештеңе, чтобы видео қызық болсын деп жатқаным ғой. Бұлар жинай алмайтын секілдімін сірә. Аха, мінекей, ештеңе түскен жоқ. Ну, пойдет. Енді бұл жерде не болып жатыр? Иә, неше адам қалды? 26 адам қалыпты 30 адамның. Ну, енді активныйларды қалдырдық. Аха, мінекей, квесттерді де орындау керек. Айтпақшы, иә, жаңа скиндарымды қарап жіберейін. Честерді қайда? Мінекей, Честер. И бұған темный Честер нормально. Скин жоқ еді, скин жоқтан қарағанда скин бар жақсы. И манағы супер силаны бермей қалған болмады. Енді супер сила ма еді, не қылайтын еді, ультра ма? В общем, енді Мортисті дамытып жіберейік. Ақшамыз жетпейді, иә. Осы біз сол үшін бізге көп тиын керек, иә. Гиперзарядты ала алмай отырық енді соның кесірінен. Ну, ойлағанмын мен, былай бере салатын шығар деп, а то басқа бойцтердікін сатып алып, не түсіп кеткен кезде тұрады да. Ну, енді көреміз, енді алдағы уақытта көретін боламыз. Болмаса бір алпастан алатын шығармын. Бұл жерде монета көп, сонымен дамытып алмасам. И бір алпас сатып алайын десем, бұл жерде скидка маған бермей тұр ғой, чтобы алдында алған үшін. Иә, бұл жерде квесттерді күніге орындап жүрмін қызықты видео түсіру үшін. Аха, мінекей, ашатын боламыз. Әлі скидка шыққанын күтемін. Сірә, шығатыны ол белгілі, иә, алдағы уақытта шығады. Онда біз квестті орындап тастайық. Бұл жерде захват кристаллов, қандай боецпен жақсы ойнауға жақсы екен, қарап жіберейік. Енді бұл карта, енді білмеймін, енді көру керек, Честер жақсы ма или, ну, бір боец сандай салу керек. Енді клубтағы жігіттер шақырып алды, и біз не нокаут ойнайын деп жатырық. И мен Грифті алдым урон көп алу үшін, өйткені біздің квест уронға қатысты. Сол үшін осыны боецті алдым. И бұл жерде Спраутпен, Қызымукамен и 0-1 бізде Эдгарды алыпты. И біз көреміз. И бұл жерде біздің соперниктерде Эмз бен Эдгар и Динамайк бар. И нуб өліп қалды сразу. И бізде че то біз енді мен ұтылып тұрған жібі біліп тұрмын енді. Ну, хотя бы, иә, міне, ультамызды толтырып алдық. Ну, нормально, көреміз енді. Тағы ұтылып қалмау керек, че то ұту керек. Аха, мына жақта енді кішкене агрессия кетіп жатыр. Ну, енді көреміз. Енді біз сразу мына Эдгарды тупить етіп, еще қатып қалдым алдында. Мінекей, и біздің Эдгар де кетті, и Эмз қалды. Ну, біз екеулеп қысып тастаймыз оны оңай. И бұл жерде ультрасын қолданды Кызымука. Аха, мінекей, алыстан атып жатыр. И біз былай қысуға көмектесіп жіберейік. Мына жақта да жауып тастады даже Эмзға без шанс. Аха, мінекей, ұттық. И 1-1, қазір финальный раунд. Че то біз ұтатын секілдіміз. Енді главное қателеспеу керек. Енді кішкене мына жақтан алыстан ата берейін. Эмз ультрасын қолданайын деп отыр. И Эдгар сразу шабуылға кетті. И Эдгар молодцы. Аха, бұл жерде қарсыластың Эдгары жатыр. И ультрамен өлтіріп тастаймыз. Аха, мінекей, біз екеуміз қалдық. И бір Динамайк бізге не істей алады екенін көреміз. Екі жақтан қысып тастау керек бұны да. Аха, че то анда тұрып қалды. Енді біз ақымақ емеспіз, біз қашамыз оның гаджетін. И ұттық. Изумука звездный игрок екен. И бізге міне толтырып кубок беріп жатыр, бұрынғыдай емес. И бізге дроп тым түспейді, конечно. И қасымызға новая торнадо кірді. И үшеуміз нокаутты жалғастырайын деп жатырық. И ол қандай боец алады? Иә, енді заданиям, жаңа уронды заданиясын орындап тастадым. Ну, енді қандай боец алатынын көреміз, күте тұрайық. Иә, мен кубогымды көргеніңізде 22 000 қылып тастадым. Ну, наконец то боецін таңдады. И біз кеттік. Аха, мінекей, бас салып жатыр. Ана Мортистің скин алатын боламын әлі, әлбетте деген. Аха, бізде бұл жерде Али и Ара, Ли и Эмз. Ну, Эмз, енді біз енді контр етеміз, енді біз зат емеспіз. Боец емес, артынан жүгіретін. Оның біз алыстан осылай атып тастауға тырысамыз. Главное, мынау, иә, міне, бізге қарсы боец жүгіріп кіріп кетті енді. Главное, биден абайлау керек енді. Дальныйдан екі оқпен өлтіріп тастауы мүмкін, үш оқпен, білмейміз енді. Бұл жерде мзді қысып тастау керек енді. Па, и победа, оңай победа болды. Екінші раунд. Аха, мінекей, уже эмоцияларды көрсетіп жатыр. Платный эмоции ма? Вот, қосып жібереміз. Позитив урон алып, басқа ештеңе істеген жоқ. Бұны толтырып алайын. Қызым ультасын қолданып, өзіне қалқан жасап, алыстан атып жатыр. Мына жақта ешкім жоқ па? А, мына жерде. Абай болу керек, барынша абай болу керек. Мінекей, алыстан атып жатырмын. Не то дұрыс ойнап жатқан жоқ. И бұл жерде Би и Би өлді. И Қызмука, че то Қызмука қысып тастау керек бұны. Мына жақтан отын жауып тастады и тиді, и өлейін деп жатыр, и пайдаланып кетесің, и ұттық. Звездный Қызмука и победа. Аха, мінекей, че то енді шығып кетейік, өйткені видеоны аяқтау керек. Аха, мінекей, ну, осымен видео аяқталды, достар. Иә, міне, шақырып жатыр. Че, атмена басып тастайық, клонить етіп жіберейік. Жаңа түсіріп алған Брукқа скин қайта көріп жіберейік. Аха, мінекей, зомби Брук. Иә, мінекей, осындай қызық скин екен, енді бірінші рет көріп тұрмын. Аха, мінекей, и бүгін осымен видео қызық болды деген ойдамын. Сіздер үшін сол мега копилканы жинадық, ашпай күттім енді. Бұл енді 2-3 күн емес, бір 3-4 күндей аш күтіп жүрдім. Соның кесірінен видео тез шығара алмадым. Енді алдағы уақытта Бекоштың видеосы, ой, канал, ой, аккаунтынан ашатын боламын, сол видеосын салатын боламын. Ол жерде енді қызықты заттар түседі деген ойдамын. Сіздермен болған Версус. Арнаға тіркеліп, лайк басып кетейік. Қош, сау болыңыздар, достар.